Атынан сіздерге, халықтың атынан деп түсініңіздер, Харекет қорының атынан. Иншалла, үйлеріңіз берекеге толы болсын, тек қуаныш болсын үйлеріңізде. Мә, мә, сізге мә, мә, Айлин, сізге. Машалла, құтты болсын. Балдарыңыз келсін залға, бесплатно, біздің атымыздан бесплатно тренировка жасасын. Міне, қаншама жігіттер бар, бірге өседі солармен. Күтпедім негізі, шынымды айтайын. Толқып тұрмын, шынымды айтсам. Біздер тек жаңа спорт залға деп шақырған ғой, білмеймін ол жағын. Рахмет. Алдымен Харекет қорына рахмет айтамын. Барлық атсалысқан адамдардың барлығына рахмет айтамын үлкен. Алладан қайтсын. Қазақ еліне бәріне көп-көп рахмет. Барша қазақ елі, сіздерге көп рахмет. Әпкеміздің тоғызыншы, 34-ші баспанасына ие болуына себепші болдыңыздар. Баршаңызға Алла разы болсын. Осы әпкеміздің үйінде, қуанышында кездесейік, иншалла. Той дастарханда кездесейік.